Кеш жарық, қымбат көрермендер. Таяуда ғана біздің облысымызда тағы бір үлкен мәдени жаңалық болды. Ол Бекен 2 халықаралық театрлар фестивалі болды. Сол себепті бүгінгі біздің әңгімеміз осы тақырыпта өрбімек. Алдымен қонақтарымызды таныстырып өтейін. Кендебай Темірбайұлы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, театрдың жалпы театр емес, Қазақстан өнерінің ардагері десек те болады. Ұлан Ахметов театрдың көркемдік жетекшісінің міндетін атқарушысы, режиссер. Қош келдіңіздер. Бұл фестивал былтыр өзің тұсауын кесті. Биыл Бекен 2 деп аталды. Енді осы елеулі оқиғаның басқасында кімдер болды? Бұл идея кімнен шықты? Алғашқы фестивал қалай бастау алды деген әңгімеге түсініктеме берсеңіз, Кендебай аға өзіңіз ардагер ретінде. Енді жалпы өнер қара шаңырағының жер жаннаты Жетісуда мынау үлкен халықаралық дәрежеде Бекен апамыздың 100 жылдық мерейтойымен осы бір бастау алған жақсы бір өнегелі бір тамаша бір жақсы бастама былтыр жыл өзінің бір ерекше халық алдындағы көрермен алдындағы өзінің бір есебін бергенде біздің де өлкеміздің театрларының ғажап осындай дәрежеге жеткендігі фестиваль өткізуге қабілеті бар екендігі айтылып содан бастау алған дүниеге биыл сол Бекен 2 фестивалінің ерекшелігі сонда мына былтыр келмеген Грузия елінің үлкен театры келді. Бұл өзі бір мына Поти театры дейді, мемлекеттік кәдімгі үлкен саналы өзінің абыройы бар. Жалпы Грузия халқының бір ерекшелігі сонда театрға дегенде қазақша айтқанда ішкен асын жерге қояды. Өнерге. Өнерге дегенде әсіресе сол театр өнердің ішіндегі театр өнеріне Грузин халқының негедір осында бір ерекше бетбұрыс біз шындығы керек солардан да кейде үлгі алуға тура келеді. Бір емес екі қойылым алып келді. Бір коллективтен осында екі қойылым алып келіп ол бір тек Бекен 2 фестиваліне тек жаңағы Грузия емес біздің қырғыз ағайындар. Бұл ерекше болды. Мына просто салыстырмалы түрде айтуға тура келіп тұр. Біз қазақ қырғыз бір туған дейміз. Расында да бір туған халықпыз. Орта Азияның осында бір ерекше төрінде тұрған екі мемлекет ағайын. Кешегі әлгі Астанадағы кішкентай түсініспеушіліктің осы жолы қайта басқа арнасына кәдімгі қимастықпен келіп біздің соншалық мына Грузия халқының да жаңағы шетелдерден келген жаңағы қырғыз елінің де ұжымдарын аэропорттан қарсы алып отырмыз Алматыдан барып. Бұл деген сол ұжымға деген үлкен құрмет. Бұның бәрін құрмет әрі өзіміздің қонақжайлығымызды көрсету керек. Өзіміздің қонақжайлығымыз бар. Қалай салсақ та осы жолы мысалы соны Оралдан да келді. Енді орта есебі 3000 шақырым жерден батыстан. Өзі бұл фестивальдің бір ерекшелігі болды да, оны айта кеткен жөн. Жылда фестивальдердің көбі конкурстық бағытта өтетін. Әлі орын беріп, бас бәйгі беріп, жаңағы номинация беріп, ырду-дырду болып. А бұл жолы таза кәсіби мамандардың бірімен бірі кездесіп, тәжірибе алмасу үлгісі таза сол бағытта болды. Сонымен ерекше болды дейсіз ғой. Сонысымен ерекше. Сосын қазақша айтқанда бақталастық жоқ. Ойын мысалы еркін бірімен біріге өкпе жоқ. Қайта біріне бірі еркелеп осы расында да мына біздің осындай фестивальді өткізуге ұйытқы болған бұл негізі кім деп қалдым ғой. Мен шындығымды айтайын. Бұл облыстық әкімшілік болды. Алғашқы нұсқасын. Сөздің шындығына келген кезде. Одан кейін қала берді. Мен осындай енді бағдарламаға шығып отырған екен фестивальдің өте ерекше жақсы өткендігін ескеріп, мен Бейбіт Өксіпайұлына бір ауыз алғыс айтып
кеткім келеді. Мен 57 жыл кәсіби театр маманы есебінде мен бала кезімде кішкентай ғана Жетісай деген жерден өзімнің өнер жолымды бастадым. Жетісуда 50 жыл мені Аллаға шүкір жалғастырып жатқан жағдайымыз бар. Сондықтан ізгілік деген, жақсылық деген, шексіздік деген менің өз көңілімде облыстық мәдениет басқармасы бұл фестивальдің өтуіне барынша қазақша айтады ғой, жанын салып ұят болмасын, жігіттер шыдаңдар деп. Ал енді театрдың әрине әкімшілік ол солардың мойнында ғой. Мына біздің ерлік Жуасбек мырзаның бастауыменен әрбір қызметкер өзінің орнында, әсіресе мына біздің театрдың жастары, ойпырмай, мен кейде ойлаушым, қалай болар екен, тағы бір жерден шипа дейміз ғой, бір кемшілік, бір кедергі, бір жағдай болып қала ма деп те үлкен болған екен, иә, сыртынан қарап көз қырын салып жүресің, алаңдайсың, ойлайсың. Вот сол жағынан біздің театрдың жастары, актерлар мен актрисаларымыз әрбір бекітілген ұжымды, мысалы 10 шақты коллектив келді, сол 10 шақты коллективтің бәрін кәдімгі ыстық алақанында уақытпен есептескен жоқ. Бір керемет деген. Күндіз десе күндіз, түнде десе түнде, қай уақытта болса да сол ең соңғы шығарып салуға дейін. Қарсы алуға дейін біз өзіміз кәдімгі барып өзім үлкендер театрды ол кезде араластық. Ал қалған шаруаның бәрін біздің жастарымыз атқарды. Сондықтан мен жалпы театр коллективінің осы береке бірлігі арта берсе екен, жастарымыздың өресі осылай ұйымдастыру жұмысына қабілеті бар жастарымыздың да бар екенін көрсете біле, и ынтымағымызды, ауыз бірлігімізді осылай берекелі жауапты жұмыста көрінетіндігіне көзім жетті. Сыншыларда да бұл ерекшелік болды. Тұңғышбай Жаманқұловпен білмейтін қазақ жоқ қой, шынында керек халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтардың лауреаты. Сол кісі келіп қалай тігісін жатқызып әр коллективке өзінің жаңағы кішкентай нәресте баласындай жаңағы жылылық танытқанда бұл әлгі бәйгі үшін жарысқаннан гөрі осындай береке бірлікпен сондай кемшілік болса айтылды, оны жасырмаймыз. Ал бірақ қай коллектив немен тыныстап жүр, қандай шығармалар алып келді, солардың бәріне баға берді. Ол жерде бұрын 5-6 сыншы ғана отыратын ғой, бұл жерде бір екі сыншы болды. Біреуі Россиядан келді, біреуі Грузиядан келді. Ол бірақ художник, бір ерекшелігі. И кім Бақыт Нұрпейіс қызы деген үлкен біздің театр маманы сыншы. Сол кісі ғана болды театр сыншылығынан екі ақ адам, былайша айтқанда қалғаны біреуі художник, біреуі жаңағы актер дегендей. Әр жақтан енді жан жақты, иә, жан жақты барлығы ойластырылған. Бұл жерде Тұңғышбай ағамызға біз алғыс ниетімізді айтуымыз керек. Елімізге келіп осындай үлкен шараның басы қасында әлгі қызың жиған жүгіндей қып атқарған жұмысына біз театрдың үлкені болғаннан кейін бір ауыз ағамызға алғыс ниет айтсақ артық. Дұрыс, дұрыс, рахмет. Кенебай Темірбайұлы, енді мына сіздің сөзіңізге қарап отырып осы фестивальдің жоғары деңгейде өткендігін естігенбіз. Енді мына өзіңіз театрдың ардагері ретінде өз аузыңызбен осы көрермендерге бір есеп беріп қойсақ деген ниет қой бүгінгі айтып отқанымыз. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Енді бұл мәселеге тағы да ораламыз қазір хабар барысында. Енді біз енді осы театрдың режиссер ретінде Ұланды да, Ұлан қазір осы театрдың көркемдік жетекшісі міндетін атқарып жатыр. Осы бір кезде қай театрлар, қандай туындылар мен келді, ол шынын айту керек. Жаңағы ағамыз айтқандай, егер ана жерде отырып алып сыншылар көп болатын болса, онда ол бірдеңе іздеп отырады, шынын айту керек, кемшілігін. Енді мынау бір әдемі фестиваль болған екен, ол жерде тәжірибе алмасу сияқты. Енді қандай театр, қандай ерекше қойылыммен келді, өзіңіз режиссер ретінде көзқарасыңызды білдірсеңіз. Биылғы фестивальдің бір ерекшелігін жаңа ағамыз айтып өтті. Біз басында жиналып директорымыз бар, Данияр Базарқұл пен режиссер көркем жетекшіміз болған. Көркем жетекшіміз. Өзіміздің Рамазан деген режиссер бауырымыз бар, солармен жиналып үлкендермен ақылдасып біз бұл фестивальді бір ерекше формат болсын, келген кісілер бізде фестивальдар былай болатын, келет бір театр ойнайды, қайтадан кетіп қалады, бір бірімен бір бірінің спектаклін көрмейді,
kim teatr kanday deyin aktörler bilmeyip biz sol jağına köp köngül böldük. Bu festivalde nominasyalar bolğan joq. Onun bäri erejege jazılıp berildi keletin teatrlarga. Bul jerde biz meram retinde bir kelgenden keyin bir-birin mereke retinde bir-birin körsin. Mısalga Kazakstan teatrları, Gruziya teatrı kanday jumıs atkarıp jatır. Kırgızstan teatrı kanday jumıs atkarıp jatkan. Artistlerdin şeberliktere. Ya. Türkiye teatrının kanday dengey degen körsin degen niyetmen süyip jasagan edik. Ol işimiz jaksı öttü dep oylaym. Ötken halktın da özleriñizde berip atkan bağalarıñız jaman emes. Endi mınau Türkiye'den gelgen mono spektakl geldi. Eki ak adam oynaydı. Eki ak adam. Eki ak adam. Bir spektaklde. Bir spektakl eki ak adam oynaydı. Eki adam 50 minut boyu halkta ıstap oturadı. Endi türkü tilis bolganın kebir sözün tüsünemiz, kebir sözün tüsünbeymiz. Bırak söz tüsünbesek de hareket arkalı, adamın söylüyü arkalı, ulan kesimiz o şerde bir sırak tuğunda oturu özünün özü. Endi körermen geldi, türk tiyatrı önünü körsetip jatır. Енді сол пьесаның қойылымның түп мағынасын түсіну үшін мына театрда синхронды аударма болмау үшін еді. Синхрон аударма бізде болған жоқ, өткені біз түркі тілдес елдер болғаннан кейін бір-біріміз тілімізді түсінеміз деп, оның үстінде бізде ағылшынша бізде формат бойынша ағылшынша несі болды? Субтитрлер. Да, қойып отырдық жоғары жағына. Енді қазір бізге театрға келетін көп жастар көп келеді бізге театр шынымен. Өте жақсы жақсылық қой. Иә, жақсы ғой. Ол кісілер бізге қарағанда ағылшынша бізден жақсы түсінеді. Әрине, әрине. Енді әрине. Орысша қойық деген етексе, енді мысалы, ол жерде тек қана біздің қазақ көрермен емес, ол жерде Грузия театры отырады, жаңағы Түркия театры отырған кезде біз енді бізде де Талдықорғанда енді халықаралық фестиваль болғаннан кейін, біз ағылшынша немен қалып солай қойдық. Негізгі мысалы мен өзім ағылшынша көп түсінбесем де, бірақ түркі тілінен көп қатты түсінбесем де, бірақ мен ойын арқылы актердің қимыл-әрекеті арқылы мен не болып жатқан оқиғаны түсіндім. Өйткені ол жердегі адамға жай ғана өздерінің ішінде ғана емес, бүкіл адами тағдырды көрсетіп берді олар. Екі адамның шай ішіп отырып та үлкен тақырыпты қозғауға болатындығы көрсетті. Көрсетіп берді соны. Адамның жан дүниесі қандай екенін, адамның мінезі қандай екенін. Мысалға, ол жерде, ол спектакльде көрмашық деген істе болды. Әңгіме арқылы отырып, сізбен сөйлескен сияқты әңгімелесіп отырып, екі актер былай қарап отырсаңыз, сондай бір алып кеткен жарқылдаған дүние жоқ. Қарапайым әңгіме. Әңгімемен, қарапайым осындай жарықпен ғана бізге бүкіл адами болмыстың қалай болатынын жеткізді. Иә, жамандығы да бар, оның ішінде көрмеушілігі да бар, оның ішінде өтірік мақтайтыны бар, бәрі болды ішінде. Ал енді Грузиядан, Грузияның Гуни атындағы Поти театр келді бізге. Ол кісілер екі спектакль алып келді. Екеуі де эксперименттік бағыттағы, режиссері де келді бірге, жас театр екен. Бұл кісілердің бірінші көрсеткен спектаклі ағылшынша, жаңағы біз мен субтитр қарағанда көбінесе действиесіне қарап отырмын, жаңағы іс қимылына. Ол жерде мына адамның дүниеге келуі, адамдардың күнәға қалай кетуі, одан қалай тазару керек деген дүниені бізге көрсетіп берді. Қарап отырсаңыз, өмірден алған дүние бір ғана адам осы дүниені айтып отырады. Қалған актерлар, әртістер халық ретінде бізге сол оқиғаны ашып берді. Ішінде періштеңіз де бар. Періштенің өзін жаңағы адамдар кірлеткенде дейін көрсетіп берді бізге. Біз кейде айтамыз ғой, алтын көрсе періште жолдан таяды деп қаламыз. Мысалы сол мақал кейде бір ойлап қоямын, осы дұрыс емес. Сол спектакль мен сонда ой келді маған. Осы сөз дұрыс емес па дегенше. Өйткені біз періште дегенде басқаша көреміз ғой. Ал ол кісілер періштенің адам қалпындағы періштеменен ана өмірде періштені бізге көрсетіп берді. Сөз өздерінің тілінде жүріп жатыр. Үстінде бізде жаңа ағылшынша айтып отырмын, субтитр жүріп отырды. Бірақ оның музыкасы, актерлардың пластикасы, актерлардың сөйлеу, өйткені олардың грузиндердің үндері де бөлек қой бізден қарағанда. Тау халқы болғаннан кейін
олардың үндері де, үндестігі де бөлік бізден қарағанда. Енді мынау Жандөшов атындағы қырғыз бауырларымыздан келген Ыстықкөл облысында музыкалық драма театр, ол кісілер күн қармаған бала Сұлтан Раев ағамыздың күн ұстаған бала дейді бізде сол спектаклін қойды. Бұл мынау кезінде постсоветтік уақыттағы кез, сол кездегі жаңа совет уақытындағы жаңағы болған оқиғалар, сол кездегі адамдардың жоғары жаққа бағыну ретінде іштеңке қарамай ең бастысы мына берілген тапсырманы орындау деген мақсатпен кетіп қалғандағы кішкене жаңағындай мынау арамсуға қатты сол кезде жақын болып кеткендігі, мысалға көрші-көршіге қарамай бір-бірін сатып жіберу туралы сол жағында көбірек бізге, иә, бүгінгі өмір ғой, бізге таныс болды. Енді Грузия театрынікі болмаса да, түркия, бірақ қырғыз бауырларына келген дүниесі бізге өте таныс. Енді қырғыз тілін бәріне түсінеміз ғой, қазақшаға жақын ғой. Біз ол кісілерге субтитр қойған жоқ, өйткені біз тіл түсінетін болғаннан кейін. Иә, соны көріп өттік. Оны грузин халқы да түсінді, өйткені оларда да болды ондай жағдай. Түркия халқында көрді, олар да айтты, бізге де мынау кішкене жақынырақ, өйткені біз енді постсовет союзда болмасақ та, бірақ бізде де осындай нәрселер болды деген өздерінің ойларын айтты. Бір қуантатын дүние, бұл фестивальдан кейін біз осы грузин бауырлармен, түрік бауырлармен, қырғыз бауырлармен, өзіміздің келген қазақ театрының әріптестерімен, Қазақстанда әріптестерімізбен біз бір-біріміздің әрін қоштасық шынды келген кезде. Қимай қоштастық. Міне өнер деген осы емес пе? Грузия театры мен Түркия театры. Өнер, тәжірибе алмасу деген. Ол кісілер, сіздер бізге келіңіздер. Фестивальге келмесеңіздер, қыдырып келіңіздер деген. Қонақ болып келіңіздер деген жақсы өнер мен спорт мемлекет жақындастырады ғой. Сіздер мысалы келгенде Грузияда, Түркияда келсе де, олар біз Қазақстанда Талдықорған қаласына барды айтпайды ғой, біз Қазақстанға бардық деп айтады. Бұл біздің неміз, бұл Қазақстан болғаннан кейін еліміздің абыройына біз шамамыз келгенше, қолымыздан келгенше осындай дәрежеге көтердік. Ол енді әрине облыс басшысы Бейбіт Өксікбайұлының бастамасы, бұл былтырдан басталған мәдениет басқармасы Қуан Сұлтанұлы, сол кісілер біздің театрымыздың Елік Жуасбек Тілеуқұлұлы, сол кісілердің бастамасымен осы кісілердің қадағалауы мен осы кісілердің бастамасыменен біз шамамыз келгенше Талдықорған ғана емес Қазақстанның абыройын түсірмек деген ниетпен осындай бір дүние жасап шықтық. Жаңа өздеріңіз айтып отырсыздар, түріктердің қойылымы, ана грузиялардың қойылымы болсын болмасын, мына өзіміздің қырғыздардың қойылымдарын айтып отырсыздар ғой. Енді былтырғы жылдары мысалы өзбек ағайындар келді. Былтырғы жылы өзі бірнеше шетелден үлкен-үлкен ұжымдар келді. Өзбекстаннан, Әзербайжаннан, Юг театр келді, Өзбекстан Харизм. Олардың бәрі бір қызығы, өздерінің еліне кәдімгі фестивальға өзіміздің қаржыменен, мысалы Әзербайжан ағайындар, біз қаржыны өзіміз көтерейік, сіздердің театрдың қойылымы бізге қатты ұнады, сондықтан осы қос мұңдықты болмасам басқа шығармаларыңыз бар шығар, қайсысын әкелсеңіздер де біз құшақ жая қарсы аламыз деді. Міне екі театрдың, екі елдің береке бірлігінің астасы, жақындасуы. Мен сұрайын деп отырғаным, жаңағы сіздер сырттан келген театр ұжымдарына жақсы баға беріп отырсыздар, тәжірибе алмастық, жаңағы екі адамның қойылымы деген сияқты. Енді болсын болмасын, бұл жерде Жетісу облыстық Бекен Реев атындағы театрдың қойылымы да болды. Дұрыс, дұрыс. Яғни бұл сіздердің таза еңбектеріңіз. Сіздер арқылы осы Жетісу өнері, қазақ өнері әлемге паш етіліп жатыр. Өз театрларыңыз жөнінде бір ауыз айтыңыздаршы. Біздің театрда біз осы Бекен екі халықаралық театр фестиваліне өзіміздің театрдың Данияр Базарқұлов мырзаны қойған Қазақтың дойы бітпесін. Сол спектаклімізбен Қазақтың дойы бітпесін деген біз қатыстық. Біздің де спектакльді жаңағы грузин халқы, түрік елінен келген бауырларымыз, қырғыз елінен келген бауырларымыз, әріптестеріміз жақсы қабылдады. Режиссерімізге келіп өз рахметтерін айтып, біз спектакльге субтитрге де қарамадық деген де сөздер болды ішінде. Дұрыс қой, енді бәрі қимыл арқылы болғаннан кейін сол қимыл арқылы бәрін түсіндік деп қырғыз бауырлар өзіміздің жаңағы өзіміздің театрда отырғандай, өзіміздің тойымызда жүргендей болып деген сезімдерін білдіріп жатты. Өйткені бізге олар кішкене жақынырақ қой.
Türk halkı da ülken rahmetlerini aytıp, rejissörümüzün kolunu alıp, bizge gibi rahmetlerini aytıp, osunday, mesela Ors Dram Teatrı geldi, Taraz kalasından, Jambıl oblıstık. Olar Dubrovski atı spektaklı koydu, Oksilerin de spektaklı. Mana kelgen hal kelgen şet elden kelgen tiyatrlar bizdin Kazak tiyatrlarının spektaklerinde jaqsı bağaların berip ketti. Oral Hadiş Bökeyev atındagı Batıs Kazakstan oblysy tiyatrından çaykalardan spektakl geldi. Mana kasımızda turgan Almaty kalasından bizdin osı tiyatrımızda direktör kızmetin körgüm jedi rejissör bolgan Baytan atamızdın atında jaş sahna tiyatrı var. Sol кісілерде келіп Don Juan спектаклі менен біздің театрымыздың фестивалдің соңғы жауын сол кісілер жапты. Ол кісілердің спектакліне жақсы баға берді. Бәйтен Омаров. Иә, иә. Бәйтен Омаров атындағы жас сахна театры. Ол кісінің театрының қазір несін ұстап отырған өзінің қызы Жанна апайымыз. Үлкен Бәйтен атамыз біздің театрымыздың спектакль қойған, біздің театрдың директоры болған кісі ғой ол кезде. Содан бұл жаңағы бізде бұл фестивальдің бір айырмашылығы мынандай біз дүние жібердік. Мысалға, әр театр сыншылардың пікірін естігісі келсе, сыншылар пікір айтады, спектакльді талдайды. Керек емес десе талдамайды. Сондай үрдіспен жасадық, бұл өзіме қатты ұнады. Өйткені бұл шетелде, Европада, біздің азиялық фестивальдер шетелдерде, мысалға, осындай практикалық жүзеге асып жатыр. Ресейде де, Ресейде де бар бұл. Біз өзіміз Түркменстанға барған кезде осыны көрдік. Біз тек керек болса сыншыларды көрмедік қайда отырған. Мысалға мына неде Сербия жақта фестивальдарда мен бір кісілермен сөйлестім, сонда айтты Сербияда бізде барған кезде әр шетелден келеді ғой театрлар. Сонда ойнағанда жюриді көрмейміз дейді сыншылар қайда отырған. Бірақ әр спектакльден кейін банкет болады екен, сол банкетте мысалға бір актер ұнаса, болмаса жаңағы суретшінің, режиссердің жұмысын алса, болмаса директорына болса да барып, өздері барып банкетте өзіне ғана айтады екен. Жаңағы қателік болса қателігін айтады, жақсы болса жақсылығын айтады. Ол да бір жерден жақсы үрдіс деп ойлаймын, өйткені әр адамға мысалға жұмысын жаман десе, ол жүрегіне тиіп қалады. Елдің алдында. Иә, елдің алдында демек. А мына жерде ақырын барып өздері сөйлеседі. Мына неде Россияда бір фестивальдерінде мынандай үрдіс бар. Жаңағы сыншылар өздері жиналып сөйлеседі екен де, мысалға бір театрдың спектаклі төмен деңгейде болатын болса, жаңағы режиссерін немесе директорын шақырып алады екен де, өзіне ғана айтады екен. Шай ішіп отырып, қана айтады. Ақырын, жанына тимей, әдемілеп, намысына тимей. Бізде енді шыны керек оны, бізде кішкене бүкіл театрды отырысып қоямыз, шетелден келген театрымыз бар, өзіміздің театрлары бар. Содан кейін спектакль шыны жамандау болса, оны кеп бит төбесін қойғылайды. Одан кейін кейде бір актердің сағы сынып кетуі мүмкін. Әрине. Бір режиссердің сағы сынып кетуі мүмкін. Қазақ айтады ғой, біткен іске сыншы көп дейді. Содан кейін жаңағы мынандай бір несі, біз сондай шарт қойдық. Жаңа осы шарт бойынша сұраған, талдау сұраған театрлар да болды, сұрамаған театрлар да болды. Жақсы не деп ойлаймын? Жалпы, мына театрлар туралы айтқан кезде біз бәрі жастардың болашағын ойлауымыз керек. Былтыр мысалы Асан Әләшев ағамыздың өзінің театры келді. Жаңа ғасыр театры. Қандай жақсы. Биылғы жылы мына Бәйтен ағамыздың, Темболи Бәйтен аға біздің ұстазымыз. Бұл коллективінде келуі Дон Жуан қойылымы ерекше қойылды, баға берілді. Жастардың артымыздан ерген жаңағы ізбасар балдарымыздың ерекше талғамды, көзқарасы, сахнадағы өздерінің сенімді әрекеті өте бағаланды. Бірақ әттеген ай дейтін кез қазақ тілінде бізге шығармасын алып келсе жарасар еді, нұр үстіне нұр болар еді. Осы жағынан мен осы жағына әттеген ай деген бір көңілімде бір қаяу болды. Міне сыншы. Жоқ, себебі дұрыс қой, дұрыс. Біздің өзіміздің енді өнер адамдары міндеттерді ол іштегі шығару керек. Өзіміздің Бәйтен аға кәдімгі ұстазымыз болды. Қаншама жылдар бізде қатарымызда жүріп бірге еңбек еттік. Қазақ өнерінің дамуына ерекше үлес қосқан. Осы өзі бір Алла берген ұйымдастыру жұмысында режиссерлік жаңағы өзінің қолтаңбасы да ғажап жаңағы
суреткер дейбиз ба? Жаңа режиссердин өзүндө суреткер койсо. Арине, арине. Коюлумун канчама куасы болдук. Бирок артык да болсо айттым. Жок, дурус. Театр өнөрүнүн өзүңүзчө бир үлөс кошуп жүргөн азаматсыз го, ардагер ретинде айтууга кукулусуз. Энди жалпы мынау сиздердин бүгүнкү аңгемеңизден байкаганыбыз, өйткөнүбүз мынау жергиликтүү осы театрга барып, кешек фестивалдын ар бир коюлумун тамашалаган кез келген азамат осындай жогору бага берип атыр. Бүгүнкү биздин аңгемебиз осы сөздөрдү жаңагыдай сиздерден, актёрлардан, режиссёрлардан эстик деген эдик. Фестиваль жогору деңгээлде өттү. Өтө жогору деңгээлде өттү. Айтпа, жогору деңгээлде өттү. Бул былтыр өттү, быйыл өттү, Бекен 2, Бекен 2 деп аталды. Алдагы убакта бул жалгасын табат. Оган эч кандай күмән жок. Сол себепті сіздердің ұжымдарыңызға, сіздерге бүгінгі уақыт бөліп келіп осындай тұжырымды әңгіме айтқандарыңыз үшін. Мейрам мырза, мен әлгі қазақша айтқанда дертті боп кетпеймін, мен бір мәселені айтып кеткім келеді. Біріншіден бүкіл Жетісу жұртшылығы келіп, жаңағы бір апталық мерзімді уақытын бөліп, көрермендер залын толтырған, көңілдері өскен осы жұртшылыққа жасап отқан бұл театрдың шынында керек үлкен бетбұрысы. Бір екіншіден, сіз жаңа биылғы жылды айтып отырсыз. Мына олимпиададан кейін ертеңіне елге қайтып келген елге оралған спортшылар, өзіңіз қазір спорт жағын жақсы білесіз. Бір күн демалса демал, демалмаса келесі олимпиадаға дайындықты бастайды. Сол сияқты биылғы жыл өткен фестивальдің жақсы өткеніне біз өзіміз әлгі былайша айтқанда қуат алып, содан жаңағы энергетика дейді ғой, күш жинадық, Аллаға шүкір. Бірақ біздің келесі жыл ең бір үлкен жауапты жылымыз. Театрымыздың 50 жылдық мерейтойы. Оған біз қайткен күнде осы бұл өткен фестиваль жөні бір бөлекте, келесі жылға біз бүгіннен бастап дайындалуымыз керек. Бүгіннен бастап қолға алып, толық қанды алдымызға бағдарлама қойып, қандай қойылыммен, қандай жаңағы еңбекпен халқымызды қуантамыз. Біз бір күндік фестиваль үшін ғана жұмыс жасамауымыз керек. Біз осы бір жылдың көлемінде халқымызға ерекше бір сый, ерекше бір құдіретті өнердің бір шашуын шашшақ. Одан артық бақыт жоқ. Сондықтан келесі жылға біз жалпы дайындық үстіндеміз деп айтсақ артық болмайды. Сондықтан барлық ұжымға осы сіздерден алған, осындай бағдарламаға шақырған, көңіл бөлгендерің үшін бізде сіздерге бір ауыз рахмет айтып кетпесе ертең айтады ғой, мынау не болып кетті деп. Мейрам, мынау апаңның бейнесі, Бекен 2 деген үлкен келбетімен тұрған дүние, келген қонақтарымызға ырым қып берген дүниелер бар. Сондықтан өзіңе де осы Жетісу жерінің бел баласы болып кеттің. Мына ырым болсын, кішкентай қолыңа әлгі тойдан тобықтай дейді ғой, ізгілік болсын. Тағы да өзің. Мынау Бекен Римба апамыздың 100 жылдығына арналған ғасыр тойы деген керемет кітап. Біздің Зәмзагүл апайымыз, өзіңген мына Болат Батыр деген Үшқоңыр республикалық өнер газеті бар, сол кісінің бас редакторы екеуі шығарған әдемі тамаша кітап. Былтыр тұсауы кесілген осы кітапты да сізге естелік ретінде сыйласақ деген. Рахмет, көп рахмет. Сондықтан сіздерге көп рахмет. Мына түсіруші өздеріңнің бағдарламадағы өрелі істеріңе ізгілікті тілеу айтып, абыройларың арта берсін, дендерің сау болсын. Дүние тұрғанша тұрыңдар деп, жаңағы өзіңді алғысын ет айтып жатсың, бітірейін деп, біз енді сені қимай тұрмыз. Жақсы, рахмет. Енді жаңағы жарты ғасырлық тойымыз келе жатыр дейсіздер, оған дейін әлі талай кездесерміз. Құда қаласа. Тек қана аман болайық, сіздерге шығармашылық табыс тілейміз. Рахмет жарым. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.